Қарағандының Теміртау қаласының тұрғындары үйлерін тастап, жер төлеуде өмір сүріп жүр. Айтуларынша басқаша қорғанудың жолы жоқ. Өйткені төбесі әнеміне құлағалы тұрған көп қабатты үйді бұдан артық өмір сүруге дәтімі шыдамады дейді. Айдын күннің аманда баспанасы апатты деп танылған Игілік Абдрашитов өз жұмыс орнын жарты жылдан бері паналауға мәжбір. Киетін киімі, ішетін асы, жатын орны да осы жер төледе. Үйткені үкіметтен бір жылға бөлінген 200 мың теңгесі бір бөлмелі пәтерді жалдауға ғана жеткен. Ал отағасының әулетінде өзінен басқа тағы 8 жан бар. Ару әкімет қаларасың, жазыласың, өз жерде сен аузыңды аштырмақ керек, просто сөйлей алмайсың да. Болды болды дейді, арқаңнан қағып жібереді. Сонымен өзім қазір осында бойында жұмыс істеймін кескада. 5 күн үш жерде уақытымды өткіземін. Бір отбасының екі жаққа тарап, берекесі кеткеніне биыл екінші қыс болыпты. Апатты үйдің құжаттарын құшақтап, Әбдірашитовтан бөлек тағы екі жанұя әкімдікке сан барған. Тура бір жыл бұрын әкімдік қызметкерлері төбені түсіп кетпесін деп қойған темір тіреуіш сол қалпында тұр дейді тұрғындар. Шенділер ауыз толтырып жәрдемақы бөлгенімен ол жарты жылдық жалдамалы пәтерге ғана жетіпті. До этого жили на съемном жилье. Үйден былтыр ақпан айында көшірді, бірақ жәрдемақылары тек қараша айында ғана түсті. Оның өзінде 180 мың теңге. Мен бір бөлмелі пәтерді 30 мыңға жалдап тұрам. Ал көктемгі тасқынды сылтауратқан әкімдіктегілер жыл басталғалы бір тиын да бермеді дейді. Кесірінен бірі жер төленіп паналап, екіншісі жалдамалы пәтерден қуылып жатқандарын айтады. Ал бір жылдан бері тек тексеріспен шектелген атқамінерлер жобалық сметалық құжаттаманың өзін дайындалмай әлекке түсіп жүр. Сегодняшний день подготовка. Бұл тұрғын үйде жай ғана жөндеу емес, қайта қалыпқа келтіру жұмыстары жүргізіледі. Әзірге ол жұмыстардың қашан басталатынын айта алмаймыз. Өйткені жобалық сметалық құжаттаманы дайындауға арнайы комиссияның шешімі керек. Былтыр ғана мәселені келер жылға қалдырмаймыз деген билік өкілдері енді жөндеуді қашан бастайтындарын да айта алмай отыр. Өйткені апатты деп танылған үш пәтердің төбесін қалыпқа келтіру үшін бүтін бір ғимараттың шатырын ауыстыру керек екен. Ол үшін көп қабатты тұрғын үйді арнайы комиссия мүшелері тағы бір мәрте тексеріп алуы тиіс. Мирамгүл Салқымбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Информбюро 31 арна, Қарағанды облысынан.